Алматы облысында боранда қар құрсауынан 80 жолаушы құтқарылды. Олардың арасында жүкті әйел мен балалар болған. Кербұлақ ауданындағы Сарыөзек Көктал тас жолында 30 көлік кептеліп қалған. Хабар түскеннен кейін жол қардан аршылып, көлік қозғалысы қалпына келді. Жамбыл облысында да осындай жағдай. Қордай ауданындағы Алматы-Ташкент тас жолында боранда 15 көлік батып қалған. Төтенше жағдайлар қызметкерлері олардың ішінде болған 45 адамды құтқарып, жылы жерге жайғастырды. Мамандар дауылды ескерту жарияланған күндері жолға шықпауға кеңес береді. Қарағанды қаласында көп қабатты үйдің тұрғындары уланып қалды. Болжам бойынша газ жертөледе істеп тұрған генератордан тараған. 1954 жылғы әйел жансақтау бөліміне түсті. Дәрігерлердің айтуынша оның жағдайы жақсарып, жалпы палатаға ауыстырылды. Қалған 6 науқас бірден үйге жіберілді. Ақтөбе облысындағы Қандағаш қаласында ірі базар өрттенді. Тілсіз жау таңата тұтанып, 700 шаршы метр аумақты шарпыған. Төтенше жағдайлар қызметкерлері отты 4 сағатта дегенде толық сөндірді. Бұл жұмысқа 10 шақты арнайы техника жұмылдырылды. Қазір оқиғаның себеп салдары анықталып жатыр. Зардап шеккендер жоқ. Жаңаөзен қаласында жол апаты болды. ВАЗ-21-де 14 көлігінің жүргізушісі басып озу кезінде BMW мен Желиге соғылған. Соның салдарынан бір адам зардап шегіп, дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді. Полицейлер кінәлі жүргізушіге қатысты хаттама толтырып, айыппұл салды.